Ассалаумағалейкум, достар! Қалайсыңдар? Сіздермен бірге мен, Ханеке, достар. Иә, достар, мен, достар, қанша күн болды видео түсірмегеніме. Өйткені, достар, мен жаңа, достар, мына адам, мына саудашыдан камера сатып алған болатын. Иә, рахмет саған. Иә, достар, қанша күн видео түспейді? Өйткені, достар, мен деген біріншіден, уақыт болмады видео түсіруге. Енді әке шешеміз бар дегендей, солар рұқсат бермеді. Ал екіншіден, достар, мен Майнкрафтқа көп кірмей кеттім. Және де солай, достар, екі нем болды. Енді, достар, күніге видео түсіруге тырысып жүрмін, бірақ та, достар, уақыт болмай жатыр. Иә, достар, мен деген ана алыс сапардан ана камера не болып қалды дейсіздер. Камера деген, достар, менде жаңа цунамиде сынып қалды, достар. Ана жоғалтып алдым сол камераны, сол күйі таппадым. Мына жақта керемет ауыл тұр екен, е, керемет. Вау, мына жақта адам жүр ғой. Ассалаумағалейкум! О, ассалаумағалейкум! Атыңыз кім болады? Менің атым Сика. Ал сіз қай жақтан келдіңіз? Атыңыз кім? А, мен деген ана 14-нөмір, 14-ауылдан келдім. Ана алдында цунами болды, шайып кетіп еді. Білем, білем, 14-ауыл. Ал мен болсам 23-ауылда тұрамын. Мынау 23-ауыл, иә. Е, жақынырақ таныссақ, мысалы, осы ауылды таныстырып кетсеңіз бола ма? Осы ауылды таныстырса, енді мына Кузнецкий менің үйім. Иә, керемет қой. Сосын мыналар қарапайым тұрғындардың үйлері. Міне, тұрғындардың үйлері қарапайым. Керемет, керемет. Жақсы, Иә. жақсы. Бізде талсу тәтті өмір сүріп жатырсыз ғой. Иә. Е, осы ауылдың, айтпақшы, мэрін таныстырыңызшы онда. Маған мэр керек еді. Иә, достар, айтпақшы, мен Ютуб түсіріп жатырмын, сәлем айтып кет. Бәріне сәлем! Осы Ханекенің арнасына тіркеліп кетіңіздер. Рахмет, рахмет. Мен атым, айтпақшы, Ханеке. Иә, таниды екенсің ғой мен, көресің ба, не? Жоқ, мен Ютуб түсірмеймін, бірақ Ютубтан мына сондарды көремін. Иә, керемет. Маған Міне. Мына мэр. Міне. Жақсы, маған ше, мен қысылып тұрмын да, мэрден мен сұрап бере аласың ба, осы ауылда тұруға бола ма деп ше? Мен ма? Иә. Қазір. Жақсы, онда мен кәдімгі мына жақтарда бола тұрамын. Мен алманы жеп алайыншы. Иә, достар, мен жаңа талдардан алма жұлып әкелдім ғой. Иә, достар, осы көптен бері видео түспеді. Иә, достар, шаршап кеттім мен де осы видео. Ханеке. Ау. Мен айтады андай. Ауырып жатырмын, Бұл айтпақшы. жерде андай үйлер қалмады дейді. Сол менің үйіме тұра бер онда. Қойшы. Иә, болады. О, жақсы болды. Қайта мен де ішім пыспайды. О, Сен де онда ше. қонасың. Е, жақсы онда, қазір. Айба, жақсы, мына ауылда тұрғындармен кейінірек таныса беремін. Иә, мен қазір шаршап кеттім. Иә, өзің үйіңді көрсетші маған. Ал. Үйін көрсетші. Үйім ба? Қазір өзің не істегенін көрсетіп жіберейін. Аяғын ақсап қалыпты. Иә. Ұрып алдың ба? Кеше ауыртып алдым. А, бәсе. Жұмыс істеп. Мынау сенің үйің, иә? Иә. Вау, мен Кузнецкийларда көп адам тұрады, игроктар осы үйде көп тұрады, мә. Иә. Е, мен ше, шаршап кеттім. Онда сен демала бер мына жарай ма? Иә, кейін айтып беремін не болғанын, иә ма? Иә. Ой, бір әңгіме айтқым келіп кетті. Бітіп келейін онда. Е, мен қазір алманы жеп алайын. Иә, достар, осы қысқаша видео болды, 5 минуттық почти. Білмеймін, достар, енді кейіннен видео шығарамын. Қазір уақыт жоқ, достар. Жақсы онда, достар, осымен видео тәмам. Достар, сау саламатта болыңыздар. Сіздермен бірге мен, Ханеке, достар. Достар, алаңдамаңыздар, Ютуб ешқашан күймейді. Сау саламатта болыңыздар.